Алматыда аптап ыстық болады. Алдағы екі күнде ауа температурасы 37 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Сондықтан төтенше жағдайлар қызметі себепсіз көшеге шықпауға кеңес беруде. Бүгіннің өзінде қалада ми құрғатар ыстық. Мамандар әсіресе күндізгі сағат 12 мен 4-тің аралығында сыртқа шықпаған абзал дейді. Алкогольді ішімдікке де жоламаған дұрыс. Салқын суды көбірек ішу керектігін ескерткен мамандар физикалық ауыртпалықты да азайту керек дейді. Еліміздің солтүстік өңірлерінде де ыстық басталды. Бүгін Петропавлда ауа температурасы 40 градусқа жуықтады. Қоңыр салқынға үйренген теріскейдің жұрты қазір көлеңке іздеп жүр. Аптап ыстықтың алғашқы күнінен-ақ дәрігерлер көмегіне жүгінушілер көбейген. Олардың басым бөлігі жүрек ауыратындар. Ақ халаттылар осы санаттағы жандар мен қарт кісілердің далаға шықпағаны дұрыс деп отыр. Ал синоптиктер бұл қапырықтың басы ғана дейді. Алдағы күндері кей өңірлерде ауа температурасы 46 градусқа дейін жоғарылайды деп болжануда. Нужно соблюдать жылулық режимін сақтау керек. Күннің астында жүрген уақытыңды бақыла. Бүйрегіңе кер әсері болмаса, міндетті түрде көбірек салқын су ішу керек. Ал қажет болмаса, алыс сапарға шықпаңыз. Ал жүрегінде ақауы бар жандар болса, дәрігерлер жазып берген препараттарды ішіп тұруды ұмытпаңыз.